мына жерде айтам да, мине Нурсултан, тагы да гүлдүн кажети канча дейтин жигиттер, көрдүңдөр ме гүлдүн кудурети кандай? Таныстыкты токтотам деген кыздын оюн ауыстырады. Кыздын аброюн түшүрмөңдөр деген кыздын оюн ауыстырады. Гүлдүн кудурети деген эрекше негизи. Сондуктан гүл сыйлап жүрүңдөр, өздөрүңдүн дегендериңе жетесиңдер. Акыл саган сен тууралуу айтып атыр. Билип ал гүлдүн кудурети кандай экен. Иә, акыл саган айтып жатыр. Гүл деген көп деген нерсе, маселелерди шешет негизи. Шах мырза, гүлдүн кудурети бар чыгар, бирок менин кудуретим жетпейт кызга келгенде. Гүл кырлы болмадың ғой. Өзінің принциптерін сатпайтын номер бір адам ол Нұрсұлтан. Қандай ыңғайсыз позицияда тұрса да соңына дейін. Гүл сыйламаймын дейді. Жарайды, енді әңгімені жалғастырайық. Ортаға тағы да бір мәрте өзі шақырту жасағаннан кейін Айса жан шақырайық, келе ғой. Микрофон берсеңдер, өтініш. Жүгіріп барып, кез келген микрофонда болады. Ал Айсажан, кеше Мединаны шақырдық. Келет деген ойдасың ба? Негізінде келмеймін деген еді кеше. Білмеймін. Келмеймін деді ма? Иә. Бірақ енді ешбір жігіт априори келмейтін қызды шақырмайды негізі. Ол әуелгі баста келемін дегендей болды, сен шақырдың. Кешегі жағдайдан кейін келмеймін деді ма? Сондай шығар, я ойлаған, мүмкін, может, мен өзімді бір жаман әсерін көрсеттім, и сол үшін келмей ма деп. Жоқ, негізі сценарий бойынша келу керек Медина, иә? Жоқ, мен айтып кетейін. Мен деген таныстың басында мен бармын. Сіз деген Шакир мырза, сізге қатты айтып қойдыңыз. Айс деген сыртта деген басқа, мүлде басқа адам. Ұялшақ, сыпайы жігіт. Мына жерде бір бір. Соны сырттан алып келеміз ау деймін. А? Сол сырттан алып келеміз ау деймін. Түмемен мен ойынша. Иә, ақылмен қосыламын. Эфирге байланысты емес, кәдімгідей сіздермен жұмыс істейді ғой енді редакция алқасы, иә, сөйлеседі кәдімгі. Өмірде сіздермен жүріп сөйлесіп жүреміз, амандасамыз деген сияқты. Айса жанды тіптен бір жаман жігіт деп айта алмас едім, шынымды айтайын. Егер расымен де бір өмірде өте бір жаман іс-әрекеттер жасап жүрсе, онда мен де мына жерде бір рахаттанып тыңдап отыратын едім ол дүниелерді. Бірақ эфирдің бір құдіреті бар, оны сөзбен түсіндіру мүмкін емес, құрметті көрермен. Бір сондай дүниелерді жасауға бейім болып кетеді қатысушы. Тіпті Даниярды да қыз құмар қылады. Тіпті Даниярдың өзін, иә, ойлаңыздаршы. Мысалға Даниярды жалпы тұлға ретінде өмірде қарастырыңыздаршы. Данияр қандай ер азамат, иә, сабырлы, салмақты, өте қатты ұнайды мінезі маған мысалға. Бірақ мына жерге шыққан кезде өзінің бір іс-әрекеттерімен қыз құмар ретінде өзін көрсетіп қойды, байқамай қалды оны. Айса жанда негізі мен эфир басында Айса жан енді қатысушы болып келген кезде айтқан болатым. Добропорядочный деп, иә? Негізі ондай қасиеті бар жігіттің бойында. Кәдімгідей бір адамгершілігі бар. Сондай қатты жаман емес. Соңғы эфирлерде жаман болып көрініп қалып жатыр. Негізі сенің бойыңда жақсы қасиеттер бар екенін біз білеміз. Сен мысалға қазір Шақ мырзаға ренжіп отырсың, бірақ Шақ мырзаның айтып отқаны көрермендердің жанайқайы болып жатыр. Түсінесің бе? Өйткені ауырлау болып кетті де кешегі эфир. Бұл жерде жүргізуші болып отқаннан кейін, иә? Осы бағдарламаны жасаған тұлға болғаннан кейін саған айтуы парыз. Ол дүниені айту парыз. Сен нағыз ер азамат ретінде оны қабылдауың керек, Айсажан. Мен түсінем, сенің нақты шамыңа тиіп отқаны саған айтылған сөздер емес, сенің жаңа қарындасың тарапына айтылған сөздер болып тұр ғой. Бірақ кейде адам түсіну үшін ең ауыратын жерінен сәл түртіп қалу керек, түсінесің бе? Енді осы ситуациядан кейін меніңше сен отырып, өзің бір қорытып, осы айтылған сөздерді эфирді қайта қарап, жалпы сенің қарындасыңды алып тастаған кезде Шақ мырза не айтты, соны қарастырғаның жөн деп ойлаймын. Жарай ма? Сондықтан қазір көңілің түсіп отырса да, сен өзіңнің бастаған іс-әрекетің бар, Мединаны шақырған едің, келді ма, келген жоқ па, әлі білмейміз. Бірақ болған оқиғаны әзірше алып тастайық. Жарай ма? Бірақ кешегіні көріп келмесе де заңды. Келмесе де заңды, бірақ келсе Шақ мырза, онда біз Айса жанға ештеңе деп айта алмаймыз. Мысалға, иә, өйткені қыздар қалап тұр оны. Біле тұра өздері жасап тұрса. Біле тұра, иә. Мысалға, жайыққа да келетін қыздарға мен таң қалам.
Мен таңғалам расымен де. Жайық, я, өмірде жаман адам емес, бірақ оны біз білеміз. Айсажан өмірде жаман адам емес, біз білеміз, бірақ экран ар жағында отырған бұл кісілерге бейтаныс қыздар үміткер болып келген кезде, мен сол кезде таңғалам. Сосын, егер үміткер келмей қойса Шахмырза, мүмкін жігіт отырып ойланатын беді. Ай, менің жасап жатқаным дұрыс емес шығар осы. Мүмкін мен өзгерермін деп ойлануға мұрша бермей жатыр ғой. Бірінің артынан бірі кәдімгідей тізіліп тұрып келіп жатқаннан кейін, ал жігіт не ойлайды? Демек, менің осындай әрекеттерім қыздарға ұнап жатыр деп ойлайды. Солай емес пе? Бірақ ол әрекеттерді қабылдайтын қыздар ұнамайды жігітке. Солай, заңдылығы сондай болып тұр ғой енді. Соның логикасын түсіндіріш мысалы, Айсажан. Саған осы мінезіңе көніп келетін қыздар саған ұнамайды, көнбейтін қыздар ұнайды. Бірақ көнбейтін қыз келмейді. Шынымен де білмеймін. Вот неге мен осы бағдарламаға келдім, өткені менде мәселелер көп. Психологический травмалар да бар. Самооценкам иногда нереально жоғары болып кетеді, иногда нереально төмен болып кетеді. Сол үшін мен осы нәрселерді өз-өзімен шешуге, махаббатым табуға, осы жаққа келіп, өзімді жөндеуге негізінде тырысып жатырмын. И қазақ тілін жақсы білмесем де, осы аударып, кішкене бір-екі сөзден тыңдап, хочу решить свои проблемы, енді білмеймін. А нақты енді қандай қыз ұнайды, тағы да айта алмаймын. Енді жарайды, Медина мысалы кешегі жағдайды біліп келмеймін деп айтыпты. Демек сөйлесті екеуі кеше. Келу үшін не істедің? Енді жігіт бірдеме істеу керек қыз келу үшін. Негізінде бірінші рет көріскенде тоже бір-екі сөз айта алмадым оған. Білмеймін. Жоқ, бірінші рет кездескенде емес, кеше келмеймін деп айтып келмеймін деп айтқан кезде, иә. Я ештеңке демедім. Ештеңе жасаған жоқсың. Келтіру үшін. А келмесең келмей қой дейді. Я, өткені адам если чувствует, что мынау мен адамым, ол бәрібір келеді. Келетін, жоқ, келетін шығар дедім, бірақ іс-әрекеттерді жасамадым. Білмеймін. Әбден еріншек болған ғой жігіттер деген, мәссаған. А жігіттер кінәлі ме оған? Кешір нәзік, бірақ қыздар кінәлі. Осы жерде мойындаш, иә? Жоқ, нәзік мойындамайды. Осы ситуацияда қыздар кінәлі емес пе, нәзік, айтшы? Бірінен кейін бірі ағылып келіп жатыр. Осы ситуацияда, иә. Бірақ басқа ситуацияларда. Бірақ нақты осы ситуацияда, иә, кеше Шахмырзаның сөздері естеріңізде бар ма? Мединаның позоры шықпағалы біраз болды ма деп булыжник лақтырды камераны ар жағына, Мединаның тарапына. Бірақ бүгін келді ме екен? Әлде құлақ асып келмеді ме? Қорқады. Көбілер қорқады мен. Бірақ мен де қорқам, өйткені Медина да енді мен үшін бейтаныс жан емес, сендер сияқты қатысушы болған, сендердің тағдырларың үшін қалай уайымдасақ, ол қыздың да тағдыры мен үшін кәдімгі бір немқұрайлы емеспін ол қыздың болашағына. Ол қыздың жаңағы жағдайына, көңіл күйіне немқұрайлы емеспін, өйткені танитын адамым менің. Және мен қазір өзім қорқып отырмын. Келген жағдайда Айсажан, алдын ала дайындап қойш қызды. Қандай кәдімгі масқарасын шығарып қоштасасың? Біздің жоба тарихында Шахмырза талай болды ғой ондай дүниелер. Сіз редакцияда отырып, қыздарға шырылдап, ол саған керек емес. Болашағың болмайды. Болса да бақытсыз боласың. Менің сөзіме құлақ асшы деген кезде 100%-ның ішінде 90%-ында қарсы жүреді қыздар. 99%. 99%-ында. Сосын сіздің айтқаныңыз келеді. Ол бақытсыз күндерді кешеді, бірақ сен мені кінәлайды. Содан кейін сен айттың, сол үшін болды. Сіз қостыңыз деп, иә? Сондықтан Айсажан келген жағдайда не істейміз? Сен алдын ала айтып қойсаш, қыз дайын болсын, моральный хазар. Ертең мына махаббат сияқты болып тұрмасын. Дайын болып келсін кәдімгі. Қолына жоқ, кеше, иә, өзімді байқаймын. Жаңа қолғап киіп ұратын. Со стороны байқаймыз ғой өзімізді. И адам ретінде человеку свойственно меняться. Білмеймін, енді сіз айтқан сөздеріңіз маған өте жүрегіме вот шынымен де тиіп жатыр. Өйткені мен қарындасым, мен ең жақсы көретін адам бірінші орында. И қазір мен ойланып жатырмын, ол сіздің ойыңыз ғана емес қой, ол халықтың да ойы бар да, соған мен ренжіп жатырмын. Өйткені білмейді ғой адамдар қандай өмір сүрді мен қарындасым, қандай далаға шыға алмайтын уақыт болды. Барахолкада грузчик болып жүрміз дегеніміз ойлар болды. И қазіргі жетістікке келгенге мен горжусь, бірақ халық ой енді сондайда. Халықтың ойы тура сенікіндей ғой. Иә, и мен қазір ойлап жатырмын, мен сестренкамен қарындасыммен сөйтіп біреу жасаса мен не істейтін едім қалай. Сол үшін енді
Будем меняться. Мен ойлайым, Шахмырзам, мен ойлайым, енді біз Айсажанды қатысушылар бәріміз білеміз, ол өте жақсы адам, бірақ көрермендер үшін өкінішке орай сонда впечатление қалып қалды. И болашақ үміткер қыздарда, мен ойлайым, что уже сенімділік жоқ, қорқыныш бар сияқты Айсажанға келуге. Бірақ ондай әсер қайдан қалды? Біреу әкеліп көрерменнің басына қоя салған жоқ ол әсерді. Айсажан өзі жасады ол әсерді. Білмеймін, өзгердім деп жатыр, бірақ қаншалықты, және бұның бәрін көре тұра Медина тәжірибелі қатысушы. Қатысушы болған. Үміткер болып келе ме? Жарнамадан кейін көрейік. Мен өмірде ең қорқатын нәрсем ол адамды сынау. Өйткені айтады ғой енді, сен біреуді сынасаң, Алла Тағала сені дәл сол сынақтан өткізбейінше, сол жағдайдан өткізбейінше, сен бұл өмірден өтпейсің деп. Кейде бірақ енді пенде болып қалғаннан кейін біреудің қателігін көрген кезде, әй, сен деп кәдімгідей сөйлеп қалатыным бар әрине. Бірақ мысалға жарнама кезінде ойланып отырмын да, кейде Айсажанның айтқаны, айтқанын қабылдай алмаймыз біз. Нәзіктің айтқанын кейде қабылдай алмаймыз. Анна, Тамирис мысалға, я. Бірақ бұл адамдардың шын мәнінде осы жобаға келмей тұрып, қандай өмір кешкенін, қандай қиындықтардан өткенін бізге 100 сағат отырып айтса да, біз оны елестете де алмаймыз. Тыңдаймыз, бірақ қаншалықты қиын болғанын біз білмейміз. Мысалға, Айсажан айтып жатыр ғой, я, мен өзімді бір толықтай қалыптастым деп айта алмаймын. Менің кемшіліктерім өте көп. Мен кішкентай кезімде травманың көкесін алғанмын. Ол біріншіден ата-анама байланысты, екіншіден жаңағы қарындасымның өміріне байланысты. Бұл дүниенің барлығын қабылдау маған да оңай болған жоқ деп. Және мен келсем, я, өйткені кейде бір жарнама кезінде тілдесеміз ғой қатысушылармен, және жан ашитындай бір дүниелерді айтады. Ер азаматтарға қиын ондай нәрселерді халық алдында көпшілікке айту. Бірақ біз енді қыз баласы тартып аламыз ғой, а неге былай болды, а былай неге болды деп. Айсажанның да жалпы балалық шағы оңай өткен жоқ. Мүмкін бәлкім содан шығар қазір өте жиі шалыс басатыны. Солай ғой Айсажан? Айсажан ондай дүниелерді айтқысы келмейді, өйткені мысалға Шахмырза айтуы мүмкін, басқалар айтуы мүмкін, бұл манипуляцияның бір түрі деп, иә, мысалға. Бірақ психологиялық травмаларды жоққа шығаруға болмайды ғой, Шахмырза. Неге? Мысалға, мен толық отбасыда өскен, қиындық көрмеген, жаңағы ел қатарлы мектебіме барған, ел қатарлы киінген, ел қатарлы тамақ шай ішіп өскен бала, мен Айсажанды түсіне алмауым мүмкін. Өйткені Айсажан ата-анасынан жырақта болды. Өзі айтады, мен далада жаңағы балалармен ойнап жүрген кезде менің қарындасым ата-анамның жаңағы айғайымен бірге өскен, сол дүниелердің барлығын көргеннен кейін бәлкім ол бір травма алып сондай болып кеткен шығар, мен білмеймін оны дейді. Бірақ осы ситуациялардың барлығын өзі арқылы өткізген, бұның барлығын кешкен басынан Айсажан ғана ғой. Иә. Дұрыс айтасың, Камила, бірақ енді көп ер азаматтарға бұны айту ғана қиын емес, бұны жалпы бұл үшін кешіру де қиын көп ер азаматтарға. Мысалы маған, я, мен түсінем Айсажанның қиын тағдыры, я, басынан өткен жағдайлар, анау да мынау. Бірақ мен мынандай ұғымдамын, менің тағдырым не болса да, оның тағдыры не болса да, екеуінің тағдыры не болса да, ортақ қоғамдық бір шарттарды бұзуға бұл негіз емес. Және мысалы, кешіріңіздер, мен кішкентай кезімде травма алғам, сондықтан мен сіздің айфоныңызды ұрлап алайын деген сияқты дүниені айта алмайсың сен. Өйткені болмайды, болмайды. Қандай тағдырды өтсең де, не болсаң да, белгілі бір қоғамдық шарттар бар, қоғамдық этика бар. Мен Шахмырза, үнемі кешіріп жүру керек, ондай адамдарға сөз айтуға болмайды деп жатқан жоқпын. Сіздің бағдарлама басында айтқан сөздеріңізбен келсем, Айсажан да оны қабылдап отыр, я, өзгеруге тырысам деп жатыр. Бірақ адам санатынан мүлдем сызып тастауға қарсымын мен. Кез келген адамды, егер ол адам өлтіріп қоймаса, егер ол тірі жәндікті өлтірмеген адам болса жалпы, мен адам санатынан сызып тастау деген дүниеге қарсымын. Ол да адам баласы, ол қателесті, сол қатесінен сабақ алып түзелсе,
Мен үшін ол екі есе жоғары көтеріледі менің көз алдымда. Көтерілмегенше адам санатында болмайды. Ол сызып тастау деген қайтадан жазуға болады деген сөз. Мен қарындасым жасаған нәрсе мен қателе деп есептелмеймін. Ол қате емес, ол адам өзі табылған. Бірақ кішкентай кезінен енді мен ағасы ғой қасында болған кішкентай кезде всегда. И кішкентай кезден байқайсын адам солай енді оның кінәсі жоқ қой, сол жан дүниемен ол қыз бала болып толды. И қазір оның даже бір трансгендерный қыз десе мен ренжемін. Өйткені ол обидно да оған да. Мен біз шынымен де вот халықтар түсінбеймін неге олар жамандайды, ұстап алып өлтіру керек, ұру керек деп қалай айтасыңдар оны мен түсінбеймін. Өйткені мен қарындасым кішкентай кезінен көз алдымда өсіп жатқан, и оның бір жаман ойы жоқ басқаларға или бір пропаганда деген нәрсе жоқ. Бірақ қалай судить етесіңдер, ол только төбеде могут нас судить деген. Вот не может народ услышать этого. Бірақ кішкентай кезімізден иә біз ең төмен жерден наверное өстік. Біз барахолкада 15 жасымыздан тартып грузчик болып істеген де есімде бар. Сестренкамда өз магазинсын ашып сонымен мен доставщик болған едім бір 700-800 мылық машинамен. И біз реально оттан өткен оның магазинға бара алмайтын да уақыттары болған. Даже аға келші маған мен жұмыс істеп жатырмын келіп магазинға барып қайтшы мен шыға алмай жатырмын деген сөздері де бар оның. И қазір да жүреміз ғой бір далада бір жақтарда да заведенияда и көздер сөздер өткенде қарындасымға өте жүрекке алам и прям хочется бір нәрсе жасауға ол адамдарға но адам как человек не могу ничего сказать енді әрбір адамның өз ойы бар деп бірақ не судите не будем ой не судите не будьте судимы деген қашан жетеді осы білмеймін адамдарға сендерге конкретный өмірде контакт жоқ болса қалай сіз адамды жамандайсыздар қалай далада ұстап алып ұру керек енді ол білмеймін қалай айтсам болады енді бауыр еті жалғызы болғаннан кейін айтып жатыр ғой қайтеді бірақ кем дегенде сенің қолыңнан тура соны қайталамау келеді ғой келеді иә тура соны жасамау келеді ғой қолыңнан соны қазір түсініп отқан сияқты ғой енді қазір түсініп отыр мысалы мен мысалы кішкентай кезімде қолымда кәдімгі қылшықтар көп болып өстім қатты көп болып өстім қыз баласымын ұяламын одан содан кейін айса жан келеді де ай сенің қылшығың бар деп елдің алдында масқарам шығарады ол да дұрыс емес қой негізі иә мен түсінемін оны ақталмаймын мен де түсініп жатырмын что мен дұрыс өспей жатырмын дұрыс бала болмай жатырмын мен де түсініп жатырмын бәрін и өзгеруге мен хочу но білмеймін енді сол қыздар өмірімде көп болған үшін ба білмеймін немен байланысты может психически мен уже тоже кетіп қалдым может психотерапевтқа жазылу керек білмеймін бірақ мен түсініп жатырмын что ол неправильно бірақ хочу енді но не могу пока что бір нәрсе жетпей жатыр білмеймін осындай мен өз өзіме привык өз өміріме всегда өз өзімді тыңдауға ешкімді не слушаться не прислушиваться біреу мнениесімен жүрмеуге өз өзім басыммен жүруге тырысамын бірақ өз басыммен дұрыс бала жасамады ғой деймін бір түзетулер керек дейсің ғой жарайды бұны түсінгеннің өзі де бір нәтиже шығар бірақ дегенменен оны уақыт көрсетеді қалай өзгереді не болады тура сол айсажан тура сол қалпында қала ма жоқ әлде шын мәнінде бұл сабақ болып өзгеріс бола ма бірақ дегенменен дей келе Медина келмеді деген үмітім көбірек көрейік мен болсам келмейтін едім дұрыс айтасыз шақырды бірақ ол мен емес ол Медина жарайды келді ме келмеді ме байқап көрейік Шах мырза сені көргеніне қуанышты емес бірден айтайын өкінішке орай жалпы осы ситуацияда отырайықшы үзіліп кете жаздап кірдің студияға қалың қалай Медина менде барлығы жақсы рахмет өздеріңіз қалайсыздар біз аман есенбіз иә сенің ары қарай жағдайың қалай болатынынан күмәніміз болғаннан кейін біраз көңіл күйіміз түсіп отыр
сен кеше екі ойлы болғаныңды мен білем. Біраз ойландың? Ойландым. Және келу себебі? Келу себебім... Айсажан үшін келіп тұрым. Айсажан үшін? Иә. Домбырат не дейді, мен не дейім. Максималды тұрғыда Айсажан тиіспейтіндей боп дайындалып келгені көрініп тұр. Бірақ ол ешқандай кепілдік бермейді. Жарнамадан кейін көрейік не болатын. Алыстамаңыз. Медина студияға келді. Айса жанға үміткер болып. Жігіт енді ондай қатты бір келдіру үшін әрекеттер жасағанда жоқ, бірақ таңдау сондай болды. Иә, бізде студиямызда әрдайым осындай қызықтар болып тұрады, және өзіміз ғойда да бір қызықтар бар дейді, соны әуел көріп алайық. Бізде қонақта танымал блогер, енді продюсер деп айтуға келеді Дархан Жолшыбек. Қазақстандағы ең сумасшедший келін жағдайы қалай? Ойбай, тарих қазір екі қабат. Сен мотивациядан бөлек сәл-сәл қызғаныш тудырып отырсың. Жоқ, басталды. Миым уже істемей жатыр. Не айтқың келіп жүр бізге? МТК-ға келіп айтайыншы деп бір екі қателік кетті да Садрадин жайлы. Соны айтайын дегенім. Мен Садрадинге или жаңа бір соның қасында жүрген адамдарға ешкімге ақша берген жоқпын мен. Сен өз-өзіңе ор қаздың ғой. Былай келген кезде тегін болу керек еді. Егер басынан айтсақ, концертке өзіңіз орын бердіңіз ғой. Иә, өзіміз ғой НТК арнасынан бір міндетті түрде көріңіздер. Бірақ өзіміз ғойға дейін өкінішке қарай мен қазір мынаны көруге мәжбүрмін, е? Таныстықта айтарға сөзім жоқ. Сондықтан Камила сөз сізде. Айттым ғой деп мен айтатын сияқтымын ғой болашақта енді Шахмырза, е? Жаңа өзіміз ғойдың жаңалықтарын қысқаша көріп жатқан кезде Айсажан бір өтінішін білдірген еді. Мен Мединамен орын ауыстырғым келіп отыр деп. Расымен де солай ма? Иә, өйткені мен же проявил интерес сол үшін. Мен үміткермін дейсің ғой. Мен өздеріңіздің қалауларыңыз, ауыстырғыларыңыз келсе ауыстырыңыздар. Давай. Медина қатысушы орындығына жайғасты. Айсажан үміткер. Ал. Қазір жайық келіп таласпаса болды әйтеуір. Медина, басты сұрақ, несімен жігіт сонша тартады сіздерді? Ештеңеге қарамай, болған жайттардың барлығын ысырып қойып, келу үшін? Басында менде онда ешқандай реакция болған жоқ, премьерада көрген кезде. Одан кейін бір кішкене қызығушылығым пайда болды да, и сөйлесе бастадық. Сол кезде әңгімелері ұнады. Айта ғой, айта ғой. Тағы айтшы. Не деп сөйлесе бастандыр? Қашан сөйлесе бастандыр? Сол премьерада таныстық барлығымыз, он подписался. Одан кейін ешқандай диалог болған жоқ. Кенже звондады одан кейін. Айта ғой, айта ғой. Кіммен таныстың кеше де звондады ғой. Айсажан деген баланы танисың ба деп. Содан кейін бірақ оған назарымды аудара бастадым. Қарап, зерттеп, қандай бала екен деген сияқты. Эфирлерді көріп жүрсің ба? Иә, былай көремін. Айсажанның ортаға шыққан сәттерінің барлығын қадағалайсың ба? Барлығын деп айта алмаймын. Инстаграмға шыққандарын барлығын қараймын. Инстаграмға енді нақты барлық тақырыптар қамтылып шығады деп айта алмаймын. Бірақ енді қыздармен біраз жағдай болды. Бір келген үміткердің басын көтеріп, мына жерде мәз болып кеткенін көре алмай жатырмыз өкінішке орай. Айсажанда да үміткер саны аз емес, бірінің артынан бірі келіп жатыр. Сол күйге мен де қалып кетем деп қорықпайсың ба? Ондай қатты қорқыныш жоқ. Егер сондай болып жатса, оған өзім кінәлі боламын және содан сабақ алатын боламын. Көтерем дейсің ғой? Көтерем. Мысалға нақты кеше махаббаттың орнында болсаң, не істейтін едің? Махаббат мысалға шапалағын беріп кетті. Негізі ол сұрақ көп қойылды. Махаббаттың орнына сен болсаң қандай чувствода болатын едің деп. Мен махаббат сияқты ондай жасай алмайтын едім. Мен жылап отыратын едім, скорее всего. Неприятно болып. Мейірбекпен де сондай ситуация болған жоқ па? Жылап отырдым ғой. Енді сондай ситуация болды деп айта алмаймын енді. Ол кезде сенің не үшін жылағаныңды біз ондай аса қатты түсінген жоқпыз жалпы.
Бірақ бұл жерде ауыр болып қалу мүмкін. Басқаша да болуы мүмкін. Біз білмейміз ғой. Қатысушылардың 100% сені көруге қуанышты деп айта алмас едім. Зарина әсіресе, бұрынғы қатысушыларды тіптен жек көреді. Камиладан бастайық. Медина, сәлем, қош келдің. Позорыңды шығар, бұл жерде жылап кетуге дайындала бер деп айтқым келеді. Себебі бізде Айсажан сондай ғой, осы жаққа келген өзің де көрдім деп жатсың ғой. Бірде бір қыздың жаңағыдай Шахмырза айтқандай көтеріп, осы жерден қуанып кеткенін көрген емеспіз. Білмеймін, махаббат екеуің бір-біріңе бөтен емессіңдер. Кеше көрдің ба, кешегі эфирді жылап кетті. Женский солидарность деген қайда, сен қайта оған поддержка беріп, Айсажанға айтуың керек еді. Не істеп отырсың сен анда отырып? Мені шақыруға қалай дәтің барды деп айтатын қызсың ғой. Сондай нәрсе маған да істейді, сен көтерем деп отырсың. Лучше ондай нәрсе істемеу керек, сен ондай қыз емессің, дәрежелің жоғары қызсың ғой, нормально. Не үшін ондай нәрсеге бардың, мен түсінбедім шынымен. Махаббат екеуміз таныспыз, иә, ара қатынасымыз жақсы. Әрине, махаббатқа жасалған іс-әрекеті ыңғайсыз болды. Қызын тарапына өте низкий поступок болды деп айталам. Бірақ та позорым шығып кететіндей шығармаймын деген ойдам. Бірақ та сен де позор болып кеткен жоқсың ба? Бекіш сені шақырмай жатып, өзің келіп алған жоқсың ба? Иә, енді мен туралы болып жатыр ғой, мен жауап бере салайын. Бекіш мұнда айтқан болатын, егер де атын айтатын болсам, комментарийде айтак, мен екенімді біліп отқан болатын. Бізде Бургер Кингте Дастан үшеуміз барып отырғансың, сол жерде мен ответ қайтарған жоқпын. Одан кейін мен өзіміздің арамызда диалог болғансын келдім. Диалог болды, бірақ та Бекіш сені мегзеген жоқ қой ол кезде. Кімді мегзеді енді? Біледі екенсің ғой, сол жерде айтпадың ба? Сол жерде неге сайрамадың, отырдың ғой сол жерде? Неге сайрамадың? Қазір келіп алып маған айтпай ақ қой, өтіп кеткен нәрсе. Мен келіп отырмын, мен айтамын. Сен қазір өмір сүрші жаным, сен қазір келіп отырсың. Қандай ситуация болған еді, мен есіме түспей отыр. Бекіш ортаға шығып, бір қызды шақырды. Камила өзін өзі деп ойлап, өзі келді. Мен сонда әңгімелер естідім. Мен келген кезде айтқан болатынмын. Есімнен басталатын бір ару жақында ғана. Алдыңғы маусымда ма еді? Алдыңғы маусымда. Сон кейін Камила келді. Так что дәреже туралы айтты. Сен Камила болмай шықтыңыз осының ақыр аяғында. Мен айтады, олай емес дейді. Иә, онда екеуің бір-біріңе айтатын жүндерің жоқ деп ойлаймын. Енді бірақ сен бұл жерде бір 60% сондай жағдай болуы мүмкін. Өйткені ладно, бүгін өзгерем деп айтып жатыр ғой. Бірақ бұл гарантия бермейді. Оны қойшы, сен қорғайсың ба, қорғамайсың ба? Жоқ, қорғамаймын. Өйткені кеше қалай шақырды Айсыржан? Былай айтты. Келгісі келсе, келсін. Кел, мен саған ғашықпын деген ешқандай қадам болмады. Иә, ұнайды. Келгісі келсе, келсін, иә деді. Сен соған сразу келдің. Хотя бы бір-екі қадам күтуің керек еді деп ойлаймын. Келсем, гүлді қалай берді, шақыртуды тура солай жасады. Жоқ, Бекіштің маған шақкерім мырза, соны қайталамау үшін айтып кетейінші, айтып отыр, гүлге сатылдың деп. Айсажан, вот мен махаббат келмей бұрын бір қызды түсірген кезде мен қанша сөз айттым. Сол кезде Айсажан шықтыдан менен кешірім күмсай, неге өйтіп айта бересің, тисе бермеші, өтініш, өтініш. Мен айттым, сен қыздарға қашан тисесің, мен тисетін боламын саған, сен кемсітпе дедім. Ал ол қыздарымның мәселесін көтергеннен кейін менен шынымен артынан қалмай қойды кешірім сұрап. Негізі мен шынайы өкінгенім. Бұл жағдайды үшінші рет па естіп жатырмыз ғой. Медина, саламатсыз ба? Былай ғой, Медина, бір құрт жеп бара жатыр ішімнен, білмеймін. Бексұлтан кімді мегзеген еді? Нақтысын білмеймін, бірақ та Камила емес екенін точно білемін. Нақтысын білмеймін дегенде мұнда мен айта салайын, мен туралы болып жатыр ғой. Камила ханым, осы жаққа келген кезде маған Шахмырза, иә, дәл солай айтқан, мен де сен сияқты тура осылай жетіп келген болатынмын. Дұрыс айтасың, жетіп келгенім рас. Бірақ бізде арамызда диалог болды. Сендер қалай сөйлесіп, сені қалай шақырды, бізде де солай болды. Бек сені шақырған жоқ. Жаным, бізде диалог болды ғой, сен мен телефонымды ұстап жүрсің ба, или Бекішпен тілдестің ба? Иә, тілдестім, Бекішпен жақсы қарым қатынастамыз. Білмеймін онда, білмеймін қадамына дұр жүрсін, бірақ позорым шығуға дайындау. Мединаны, саламатсыз ба, Медина. Керісінше, Медина, сіз дұрыс келдіңіз, мен сізді қолдаймын. Сіздің выборыңыз өте дұрыс, неге екен айтайын ба, біз премьерада болғанда Айсажанның ақылы екеуміз өзіміз шоке болғанбыз, себебі біз Айсажан мұндай деп ешқашан мен өзім де ойламадым. Айсажан Мединаны көріп ұялып, шын ұнатқаны мен сол кезде көрдім. Басқа, иә, ұялып ана жақта жүрді, ақылға айтты, алып берші, алып берші деп жүрді. Медина сол кезде тоже көз бала ғой деді,
бірақ келгенне, балаға деп қаратта, бірақ келгенне мен керсінше сізді қолдап отырмын. Айсажан сізді шынымен де ұнатады, сондықтан дерзайте. Я мен осы жерде онда бірақ нәрсе айтайын, я Айсажан ұнатады екен. Сен осы жерде қатысушы болып отырдың ғой, я женский солидарность деп айтайын. Сен неге шартты бұзды ол, саған жазып жүр. Неге сен айтпайсың редакцияға бір ауыз, маған жазып жүр. Мені шақырып жүр, шарт бұзып жүр деген сияқты. Айсажан, сенің де тарапыңнан ондай нәрсе болған жоқ. Эфирде айттың дұрыс, бірақ сен қыз ретінде айтсаң болатын еді. Диалог болды деп жатсың ғой араларыңда. Кімге айтуым керек еді? Редакция берген жоқ. Бітті ғой, келдік Бекішке. Үйленген жоқсың. Бітті ол, өтіп кетті ол жағдай. Келді ол да, сен сияқты. Болды, нүкте. Қош келдіңіз, Медина. Бірақ келгеніңізде бірдеңе шығады деп ойламаймын. Шынымды айтсам, сіз ренжімеңіз, бірақ мен ойлаймын, сіз дәл осы орындыққа отыру сіздің мақсатыңыз деп. Қатысушы болып ба? Егер қатысушы болып Медина. Қош келдің, жаңа айтып отырсың ғой, кешірсің да, сұраққа не болды? Сұрақ қойды, тыңдап отырсай, кішкене жауабын алайық та. Егер мен қатысушы болып келгім келсе, мен келетін едім. Келетін адам келем деп айтпайды ғой, отырғым келеді деп ешкім мойындағысы келмейді ғой. Жарайды, қош келдің енді. Сен айтып отырсың ғой, кеше мен ойландым, үміткер болып барайын ба, бармайын ба деп. Сен қалай ойланасың? Өйткені ұсыныс сен жақтан болды ғой, сен айтқансың Айсажанға. Айсажан, сен мені халық алдында үміткер қылып шақырасың, болмаса мен өз еркіммен келмеймін деген ұсыныс сенің тарапыңнан болды. Ал сен не үшін ойланасың? Камила ханым, мені бірдеңе жеп бара жатыр, қазір айтпасам болмайды. Мен айтайыншы, сенің өйтіп кеше кешірім сұрағаныңнан сұрамағаның жақсы еді. Мен бар ғой вообще қазір. Мен просто так болмайтын болды. Нормально кешірім сұрайсың ба? Нормально кешірім сұра вообще. Просто так, қазір Шақ мырза, сен де типа дұрыстап кешірім де сұрамады ғой, просто так берді, ала салдың болып қалды. Кеше просто алған болып қалды, мен нормально кешірім сұрайтын болсаң, вообще кеше кешірім болмады, вообще мен қабылдаған жоқпын деп есептеймін бар. Сіз сол үшін жылап жатсың ба? Күлкісі келеді өзінің соған. Не жыларын, не күлерін, истерика болып жатсың ғой ана жерде. Күмісай, жаным әшейін, гүлді қабылдаған өзің, ол кешірімді қабылдаған өзің, бұл жағдайға қалған өзің, енді кінәлі Айсажан болуы мүмкін емес қой? Деп өзіңнің басынан ұрасың өзіңді. Жансая, Шақ мырза, мені жерде айтып жатырмын ғой қазір. Кешір, нәзік. Нәзік қанау, не дұрыс болды адам, қайдан шықты адамыз? Айтып жатыр ғой мына жерде қызға позорыңды шығаруға дайындал деп. Мен олай ойламаймын, себебі қыз өзіне жаңағыдай өзінің сырт келбетіне уверенный болғаннан кейін осында келіп отыр. Кеше Айсажанмен сөйлескен кезде айтты да, Жансая, сен білмейсің ғой дейді, мен егер ғашық болатын болсам қызға, егер мен қызды жақсы көретін болсам, мен оған мүлдем басқаша отношение көрсетемін деп. Сол үшін екеулері білмеймін енді әдемі қой Мединаға. Жоқ енді, Камила ханым, өте келе, уақыт өте келе ол нәрсе болады ғой. Содан кейін енді білмеймін, сеніп отырмын қазір. Айсажан ондай нәрсе жасамайтынына Мединаға. Өте әдемі, ерекше бір қыз келіп отыр, бағалайды деп ойлаймын Мединаны. Иә, мен айтып кетуге болады. Нәзік. Жақкер мырза айтады ғой, осы нәзік Айсажанның адвокаты ма, қазір де оны қолдайды. Енді мен екеуін айтпаймын, мен тек қана сырттай ғашық деп ойлаймын. Иә, енді мен екеуінің адвокаты боламын. Мен толықтай оларды екеуін де қолдаймын. Қош келдің. Неге сенің ана сырт келбетіңе тиіскен қатысушылардың қатарында Медина да бар? Мен тиіскен жоқпын. Қалай тиіскен жоқсың? Лана ол тисе де мен қабылдаймын. Медина просто. Медина тистің ба не? Жоқ, тисті. Не деп тисті? Өй ана чатта Жан Нұр, Махаббат, сен. Мен 5-ші сезонмын Шақ мырза. Я білем. Мен алтыға келдім. Ол жерде Медина жоқ? Бар, бар. Бар деймін. Бар, бар. Барсың ғой? Не деп айтуым керек еді? Нәзікті тексерейін деп жатырмын ғой, түс сендерде бір. Бағана айттыңыз ғой, сабақ ал дедіңіз, дәрежеге түспедіңіз, енді сабақ ал, ладно, тисе тисе. Маған қарап көзіңізді қысып қоймайсыз ба ең болғанда? Менің де жаным шығып жатыр ғой, Медина жамандаған жоқ, Медина жамандаған жоқ. Я Шақ мырза, мен сыпырсалым бар. Көзімді. Мен наоборот Мейірбетке айтамын, нәзікке кесейші, жақсы қыз ғой деп. Мәссаған, мына жерде тағы да бір интервью болды. Отырайық онда ескі қатысушылардың бәрін қайтып мына жаққа оралыңдар. Ұнамай жатырсыз ба? Онда біз не
үшін үміткер шақырамыз. Есік қатшылар бәрі келе берсін, есік ашық. Итак, Шах Мырза, бір болайық, айналасында бастарын тығып жүр бәрі. Шынайдым, кет алмайын на жерде не қазір. Зарина, сен бастамады бірінші. Бастарын тығып жүрсе, демек, бұл жер жаман жер емес. Сағынады сіздердің орындарыңызды. Сіздердің қазіргі жағдайларыңызды көріп қызығады, отырғылары келеді. Сіздерге қызығып жүр деген сөз плюс жағын қарасаңыздаршы оның. Келесі маусымда сіздер тамамдап кеткеннен кейін сіздер қалай жүресіздер бір алла біледі. Камила ханым, Зарина өзі бастаған ғой алдына әңгімесін, арсан шақырып. Маусым сомен бастаған сен шақырмадың ба бірінші? Егер эфирді қайтадан аударып қарандар, мен арыстанды ешқашан шақырған жоқпын бұл жерде. Арыстан шақырған жоқсың, бірақ сезім болған оған, иә? Сол кезде сезім болды. Мен ондай жігітті күтем, арыстанды жігітті күтем деп айтқан жоқпын, шақырғанда жоқпын. Бұл айтқан жоқсың, айтқан жоқсың. Сұрағым бар еді, енді бәріміз көріп отырық қой Мединаның құдіретін. Айсажан сразу өзгеріп кетті кірген кезде, көңіл күйі көтеріліп. Айсажанға сұрағым бар еді, Айсажан, Мединаның саған қандай қасиеті, не ұнады, несімен ұнады саған Медина? Енді конкретно нәрсе жоқ, просто қарасам восхищаюсь и все. Басқа қыздардан айырмашылығы не осы төрт осы үміткерлерден келген? Конкретно айта алмаймын, просто қарасам көздерім қарағыс келеді болды. Қолында түгі жоқ, қалай? Жоқ, мен былай айта кетейін, Шах Мырза, сен алдың дәрежемен салыстыратын едің ғой, енді Мединаның дәрежесі қай жерде, соны айта кетсең. Енді Жанель, жоқ, Медина. Өздеріңіз ғой, өздеріңіз енді қайта-қайта со, жігіттің ішіндегі сол дүниені шығарғыларыңыз кеп тұрады. Айсажанның ойынша мен маған сұрақ қойылды ма, демек мен жауап беруім керек деген бір ішінде бір сондай несі бар, жаңағы установка деп айтайыншы, сондай дүниесі бар. Сен қазір сұрақ қойдың, ол жауап береді қайттан. Сосын ол қайттан дауға айналады. Сонымен Жанель, Медина. Мен ондай андайға түскім келмейді, Шах Мырза. Тұра тұр, тұра тұр, Айсажаннан сұрап отыр. Жанель, Медина, кім қайда? Жоқ, кішкене ыңғайсыз сұрақ, просто Мединаға қазір айтсам, кішкене ыңғайсыз болып қалады, сол үшін мен салыстырмай қояйын. Дұрыс, дұрыс. Мен сұрақ қойдым. Мединаға ыңғайсыз болады десе, демек Жанельден төменде отыр деген сөз ғой, енді ыңғайсызданады ғой. Жоқ, мен түсінбеңіз, Шахмырза. Мен де солай түсіндім. Мен де солай түсіндім. Қыздарды вообще болмайды салыстыруға, соны мен түсіндім болды. Яғни Жанельге кішкене жетпей тұр, иә? Білмейміз, салыстырмаймыз. Сұрақ қоя кетсем бола ма осы жерде? Айсажанға сұрағым бар еді. Мен Мединаны танимын негізі. Медина, привет. Привет. Медина өзі бір комфортты өмір сүргісі келетін сондай қыз. Ресторанға барғысы келеді. Такси шақырса да комфортпен жүргісі келеді. Өзі сондай өз-өзіне қарап қалған, ақшаны өзіне аямайтын қыз ретінде танимын. Сондықтан ертең сен ол қыздың қаражат жағынан көтер аласың ба? Біз амин ол сұрақ, ол этот вопрос, этот бір рет случайно кездесіп қалған. Сен қазір жұмысым жоқ дедің ғой, сол жағынан көтер аласың ба? Айжан, айтайын да. Этот случайно кездескенде мен айтқан едім, Медина маған кенже айтқан еді, что саған осындай диктер ұнайды. Мен ондай болмасам, мен допустим бір автобуспен бір донер жесек, сен қалай қарайсың, менімен жүресің ба, жей аласың ба? Ондай моменттерде деймін, автобуспен бірге конечно неге. Медина айтты, иә, өзім такси шақырып өзіміз барамыз дегенде. Так что ол жақ проблема емес. Мен сені қамтамасыз етемін дедім ба? Бірге көтеріліміз керек болса. Жоқ, таксиді мен төлеймін дедім ба? Иә, енді автобуспен бір екі сағатта жүргенше таксимен барасың ба? Бірақ мен ондай жігіт емеспін, так что ол просто өзім үшін сұраған едім бұл. Енді бір сөзбен айтқанда қамтамасыз етуге дайын қыз. Солай ғой. Нұрсұлтан, не дейсің, Жансая? Нұрсұлтан, неге айтасың? Медина, осы ойың молодец, тұр осындай, бірге көтерілем деген әңгімең бәрі дұрыс айтты негізі. Сен саған такси шақырып, таксиге төлеп беремін деп тұр. Айсажан бірақ жұмыс істейтініне сенемін, Айсажан бірақ енді такси төлеп береді деп өзің жүре берме. Жоқ, ол мен ондай жігіт емеспін, олай жүре. Жоқ, менде болашақта үлкен-үлкен жоспарлар бар, просто өзім үшін сұраған ғой. А так ондай жігіт емеспін, бір рет те қыздан ақша алған жоқпын, бір рет те таксиға төлегізбеген жоқпын, ондай қайда ойдар пайдаланды білмеймін. Иә, бір рет гүл алып берді қыз, енді болды соған, енді бывает. Иә, Медина, саған сұрақ қоя салайын, Айсажан бір рет қыздан гүл алған болатын, сен оған қалай қарайсың? И ойыңда бар ма, егер Айсажан саған көңіл бөлмей кететін болса, енді сен өзің андай қалай айтсам екен, модель внешность бар қызсың ғой, сондай поступкаға барасың ба? Жоқ, гүл бермесе едім. Ақботаның тірлігіне қалай қарайсың, Айсажанды гүл алғанына? Иә, өт кеткен нәрсе. Иә, өт кеткен нәрсе ғой, бірақ кешегі нәрсеге жарайды, көзқарасың қандай негізі? Айсажан дұрыс деді ме? Жоқ, оны айтып кетіп қояу. Бірақ менің бар ғой, бұл сұрақтарға қатты наразы болуыма жол жоқ, өйткені
күшті сұрақты негізі қайсын қойдың? А, Нұрсұлтан қойды ғой деймін, неге Медина, неге ұнаттың, неге шақырдың? Айтып берші, қандай жылулық сездің қызды көрген кезде дегенде? Мен ойладым бар ғой, Айсажан қазір, мәсаған, Медина деген өйткені, мен бұрын сезінбеген дүниелерді сезіндім, қарай бергім келеді, ерекше, күні-түні ойлайым, ол жайлы деген. А жоқ нәрсені қалай айтады? Кездескен жоқпыз ғой, біз танысқан жоқпыз. Ой, сендер кездескен жоқпыз дейді, біз оны өткен жолы былай талқыладық, мына мәселені өткен жолы талқыладық, сонген мына мәселені өткен жолы сөйлескенде талқыладық. Жоқ, кездесулер болсын мейлі, бірақ ол сезімдер жоқ қой, ол жоқ сезімдер не үшін айтады? Оны не үшін шақырады? Танысып көруге шақырып жатыр ғой, Мединада хабарда. Білмеймін, жігіт бір қызды шақырса, кем дегенде бір ұнату болу керек қой, бір қызығушылығы. Қызығушылық сұрт келбетіне және қылықтарына байланысты. Бітті. Мединаны көрді, өз-өзін ұстай алады, социумда әдемі, бой ұзын, бел үзілейін деп тұр. Бұл менің кәдімгі талғамымдағы қыз дейді, шақырды. Алып ұшып тұрып, мен бітті сезімім бар, сол қызды болашақ жарым ретінде көрем деп шақырған жоқ. Бірақ Камила ханым. Және оған Медина кәдімгідей соны біліп, соны ұғынып, түсініп келіп тұр қыз. Солай емес пен жолдың. Бірақ Медина кірген кезі деймін да, Айсажан сразу көңілге көтеріліп, екі қолмен амандасып тұр сүмірейіпші. Ешқандай, ешқандай үміткер келді, уверенно тұр беріп амандасты да, именно Медина келген кезде бір статус кірген сақ сезін. Қалай амандасу керек еді ғой. Сүмірейген туралы сен айтпай қойшыны жерде. Қызының алдында мысық боп, жорғалап өзін көріп. Айсажан осындай реакциясын, эмоциясын мен бірінші рет көріп тұрмын, не үшін айтамын. Шақ мұрза деймді, адам бірінші адамға пікір айтпай тұрып, өзіне қарабаса қайтеді. Қызының алдында мысық боп жүр ғой өзі. Жоқ, просто бұл жерде енді Айсажан жаңа шақырып тұр ғой, Медина оны сыйлағандан келді. Екеген кейін, конечно, Айсажан оны артын сыйлағаннан кейін тұрып, нормально амындасады. Мен негізі... Алдында төрт үміткерді сыйлап келді ғ Мединадан сұрашы деп, мен жайлы қалай ойлайды деп. Ол кезде... Демек ұнатты? Жоқ, ұнатып тұр ғой енді. Ұнату бар сен, неге соны ашығынан айтпайсын деймді, Айсажан. Оны бір жастырып қалуы ғында іштен емес. Сен қыздан ялып тұрсаң, значит, сен ұнату сезімің бар. Бірақ Мединадан тарапынан мен нақты ойын білмейм. Өйткені сенің атаның отбасылық жағдайға байланысты ойы қандай. Өйткені сен анаң негізі басқаша көзбен қарайды ғой ондай ситуацияларға. Қандай мағынада айтып тұрсың сен? Енді оның отбасына байланысты. Ника тұралы. Отбасына не оқып тұның? Медина, тупите дұның. Ерекше ғой енді, ерекше ғой. Осы уақытайдың абсурждение қылып алып енді, мен қайдан білейін деген. Бұл мәселе тауқыланған ғой кәдімгі. Мұна жерде тек қана көрерменнің ағында презентация болып атыр. Қазір бұл екеуінің таныстығы менің ойымша қанша болды басталғалы? Бір екі апта болған шығар. Бір айдан бері айтып жүр ғой, Медина деп. Бір апта шығар. Бір апта болды, бәсе? Кейін жеде біледі, талқылап ұстаған, кәдімгі бір-бірін ұнатпайтын адамдар, мен сені қыдыртатын ақшам жоқ, менімен бірге дөнер жерге қалай қарайсың болашақта деп. Кәдімгі өзі паритеттерді қойып тастаған, мына жерде қайсы біріміз ақымақ болайық. Енді айта берсінші енді ұнатамын деп, онда тұрған не бар? Жоқ, енді көріп атсыздар ғой мен қалай өзімді видео себе, естесіне түсінуге болады, ұнайым. Жоқ, бірақ ол кезде Медина айтты ғой, мен шығандай Айсажанға деген ойым жоқ, бізден іштеңе шықпайды деп айтып едің ол кезде. Бала ғой деп сол. Я басында көрін. Сенің ойынды өзгертуге не себеп? Енді айтып тұрған, мен сөйлестім деп, ол кезде екімізде ешқандай диалог болған жоқ сен звондаған кезде. Және премьерада көрген кезде ақыл прикол ұстап айтқаннан кейін, мен де ойладым бір 19 жастағы, 18-19 жастағы бала шығар деп. Ялып қашып жүрсе, әрине ішті ойлайсың. Сол нәрсені толығынан айтып берсейсіз, бізге, біз білмей отырмыз, бір нәрсені жасырып отырсың ғой енді. Сол айтып бір араларындағы сол ұшқындарды, алғашқы сөйлесудегі, мысалы ол саған қандай сөздер айтты, ол шаққа жетектеп алып келетін сөздері болу керек ол. Кәдімгі бір мәс саған айса жан деп келуін керек, ол дәрежеге қалай жеттіңдер, сұрақтар көп мына жерде. Бір-біріңді бірінші рет көргенде болмай. Жаңа кенженің сұрағына жауап берінші, отбасылы жайлы. Егер де менің отбасым қарсы болу жатса, мен бұл жаққа келмейтін едім. Демек қарсы емес, окей. Аха, қалай келдің? Не себепті келдің? Қандай әңгімесінен кейін келдің? Қалай бауырады жүрегіңді? Қашан жоқ боласыңыз? Ондай бір нәрсесіме қатты бауырады деп айта алмаймын. Маған внимание ұсынады. Қалай көрсетті? Алдында мен құрбылармен жүрген кезде. Келгені. Қайда? Бір заведенияға дейді? Бір заведенияға, иә. Аха. Сондай
Гүлмен келді? Гүлмен келді, бір тал. Бір тал. 5000 теңге тұрады. 5000 донер дейміз. Негізінде менде ол жерде ол уақытта выбор был. Ақылдар шақырған бір жаққа сол заведениеге. И Медина білген сол заведение, да, и мен айтқан едім, ренжімендер, мен Мединаға көріп қайтам дейді болды. Я сол кезде махаббатқа нағыл айтып кеткен, ой, Мединаға кетіп баратырмын. Одан кейін бар ғой, Медина, мен сені негізі барынша көтермелегем. Мединадан үмітіңді үзе бер. Өйткені ол жай қыз емес, бағана өз сөзінен де айтып отыр ғой, бірақ сен менің сөзімді бәрін ана сырт тастап, өзің айтқаныңа мен біртүрлі болып қалдым. Машинасы болу керек, ақшасы болу керек, зарплатасы үлкен болу керек, оның барлығын айтып берді, мен де айтқан болатынмын. Бірақ та жігіттің өзімнің де қызығушылығым бар болғаннан кейін жігіттің бетін қайтарғым келген жоқ. Ондай дүниелер қашан пайда болған ойында? Өйткені Мединаның ара қатынас құрған жігітін есіме түсіретін болсам, Ерланды. Ерланды кіммен салыстырсам екен осы студияның ішінде? Нұрсұлтанның ар жақ бер жағы деп айтайын десем, келмейді. Жоқ, Нұрсұлтаннан да жас сияқты бір ер азамат еді ғой, иә? Ондай бір қатты ойбай, Мединаның қамтамасыз етті, таксиіне төледі, тамағына ақша берді, киіндірді деп айта алмас едің? Мүлдем. Жап жас. Иә, жас жігіт болды. Әлі ештеңеге қолы жетпеген, тек қана бір оқырмандар саны ғана болмаса. Иә. Қай уақытта Медина өзгеріп кетті? Маған материалдық жақ маңызды. Негізі менде бұрыннан бар болатын ондай ойлар, жақсы жерге үйленсем екен, қиналмасам екен кезінде, будущийда деген сияқты. Бірақ та мен түсінгенім, адамды ұнатсам, жақсы көрсем, мен ондайына қарамайды екем. И той қашан? Той қашан үйленеміз? Ақша болғанда. Тойының жартысын мен жауап беремін. Өстіп қош ақыл бір. Тіліңмен күйесің ғой. Жаппайсың ғой. Жоқ, өзіміздің жағдайымыз жетеді. Тойдың жартысы оңай ақша деп тұрсың ба? 2,5 миллион. 3 миллион. 3 миллион беруге дайынсың ба екеуі үйленсе? А меніңше ақыл нақты үйленбейтіндерін біліп тұрып айтып жатқан сияқты. Сен неге олай айтасыңдар? Менде ақша жоқ дай. Өзіміз жасаймыз, жағдайымыз бар. Өзіңнің аузыңнан шықты ғой жаңа ақша болғанда. Ақша болғанда қалжың ба енді? Жоқ, бұл жерде мен ғана байқап тұрмын да. Бұл жерде кәдімгідей бағдарлама шартын төтесінен басу болып тұр ғой мына жерде. Бір апта бойы ешкім үндемейді. Қанша болды дейсіз? Сонымен бір апта кездесулер, талқылаулар, әңгімелер болмады. Сол премьерада көрдім, одан кейін заведениеде. Бәрі случайно болып тұр ғой. Клубта. Заведение. Заведение. Ресторан. Бәрі случайно болған ғой, біз барған жерде случайно кесіп қалғанбыз. Кездейсоқ. Случайно. Кездейсоқ болашақ жайлы әңгіме айтып кеттіңдер ғой. Жоқ, бірінші премьерада мен онымен вообще сөйлескен жоқпын. Не болды ғой, иә? Әлеуметтік желіде сөйлесесіңдер. Әлеуметтік желіде, иә. Не сөйлесесіңдер? Привет, как дела? Что делаешь? Қайырлы таң, қайырлы күн. Иә. Тыныш ұйықта. Смайлик, жүрек. Смайлик жоқ, Шахмырза. Ондайға әлі жеткен жоқпыз. А, жүрекке жеткен. Жеткен жоқпыз ондайға. Хотя бы смайликпен гүл жіберетін шығар. Смайликпен өмірде гүл беріп жүр ғой, смайликпен гүл бермей. А, иә, бір тал гүл беріп сол айтты. Қалай екен гүлі? Гүл ма? Жақсы, әдемі. Ұнады ма? Иә. Енді мен бұл жерде не әңгіме айтатынымызды білмей отырмын, яғни не істейтінімді. Қашан тойдан басқа, білмеймін, екеуі бір-бірін. Жоқ, тойға әлі ерте сияқты, даже. Онда қашан жұп болды? Жұп болуға әлі ерте, біз бір-бірімізді әлі толықтай танымаймыз. Бірақ бір-бірлерімен сөйлеспей жатсаңдар да, енді жігіт ұнатпаймын дейді сені. Енді былай. Тут нормально. Қарасам. Мен тарапымнан да сондай. Менде өліп талып оны сүйем, күйем, өлемін деп атқан жоқпын ғой. Жай құр қызығушылық. Танысамыз. Танысамыз, иә, танысайық. Қалай көрекен сен танысқанда? Танысайық. Біз не үшін жиналдық бұл жаққа? Кәдімгі сендердің үкімдерін шығару үшін жиналған жоқпыз ғой. Танысуға шақырдың ғой. Танысаш. Иә, иә. Таныс адаммен танысу қиын негізі. Иә, қиындау екен кішкене. Иә, кішкене. Блин, а так шынымен де Мединадан Медина туралы мен ештеңке білмеймін, грубо говоря, только то, что қатысы болған, и все. Білу үшін не істейді? Сұрақтар қою керек. Мәссаған, керемет, аха. Сол, негізі маған маңызды қызда неше отношение болған?
Эфирде бір лет болды. Эфирдің алдында болмады. Менің ойымша 0 десең болады. 0 десе, я сөйтіп айта береді, отношение болмады менде. Жігіт болмады. Еруланды жігіт деп, соны қарым-қатынас деп кәдімгі сараласаң, менің ойымша болады. Мен де сөйтіп ойлаймын, бізде больше достық қарым-қатынас болды. Күшті екен. Жоқ, оны қаласаң тіпті эфирден де көре аласың, мына жерде күшті. Жоқ, көрмей қойсаң. Не надо. Жігіті болмапты. Круто. Классно. Шахмырза, сізге сұрақ. Шахмырза. Айстың қандай қасиеттері ұнады? Айта алмай отыр да. Мен сұрадым ғой енді. 5 рет сұрадым мен. Қандай қасиет? Внимание дегенде ондай қатты внимание жоқ. Сол бір гүлі бол. Жоқ, бір гүлі емес. Мысалы, эфирде көретін нәрсе және өмірде маған қарым-қатынасы басқалай. Қалай? Ну, кішкене жұмсағырақ. Оны қалай көрдің? Сөздерінен? Қандай? Есімде жоқ, Шахмырза, не уже мы. Я ладно, мы салкали. Менің ойымша барлық қыздардың барлығын бірдей қараған дұрыс. Мысалға барлық қыздарды бірдей сыйлаған дұрыс. Өйткені саған бас кезінде, мысалы, саған әдемі көңіл бөлуі мүмкін, басқа қыздарға жаман көңіл бөледі. Бірақ түбіне келген кезде ертең ұрсып қалған жағдайда, ертең сені де төмендетуіне. Жоқ, неге маған көңіл бөліп жүр, ол неге басқа қыздарға көңіл бөлу керек? Не деп созып кеттік, не болып кетті мына жерде. Тамсасыздар ғой, иә? Ниеттеріңіз ақ қой кәдімгідей бір-бірлеріңізге. Нақты ма, Айсажан? Бетон. Сөзіңнен ұстадым. Жалғастырамыз ба, Медина? Бара қойыңыздар сырласуға. Сырласуға.